Ассаламу алейкум. Бұл ауылдағы ағайын бағдарламасы. Біз бүгін Көгөзек ауылының тыныс тіршілігімен танысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ауыл жер болғаннан кейін көпшілік осы малмен күн көреді. Бүгін біз мына таңның атысы, күннің батысы осы малмен жүретін Ерғали бауырымыздың шаңырағына келдік. Ассаламу алейкум. Сізге сәт, ереке. Қалыңыз қалай? Иә, малжан аман ба? Аманшылық. Бұл ауылда енді ауылдың тыныштіршілігі қысы жазы тоқтамайды. Жаз бойы енді пойла сөйеміз халық. Егін шаруашылық айналысады, қыс бойы осы малмен қараймыз, бәріміз мал ұстаймыз. Жалпы қанша бас малыңыз бар? Енді осы жерде аналық бастан 33 бас, арбай бұзау торпағымен, сол 40 қанша болады. Ұсақ мал бар? Ұсақ та мал да бар, 100-200 шақты қойымыз бар. Сонымен енді осы ауылда тұрлы, енді өкіметтің бізге беріп жатқан енді нелерде бар, тиімділіктері. Оны айта кету керек, елбасына рахмет. Өйткені осы аналық басқа басына 10 мың теңге субсидиялаймын мен. Енді ауылдың тірлігі жақсы, негізі мен ойлаймын, қаладағы жастар ауылға тартылса, ауыл жақсы болар еді, өйткені ауылда істеймін деген адамға жұмыс көп. Мен өзім Арғыбеттен 2006 жылы келгем. 3-4 жыл қалада жүрдім, анда мында жұмыс істедім. Енді қалада жаным емес, бірақ дегенмен ауылдың тірлігі жетпей, соны ауылға келдім, 2009 жылы осы ауылға келіп, содан бері міне 12 жыл болды осы малмен айналысып келе жатырмын. Содан бері бір бастан бастап малды өзім өз ақшаммен сатып алдым, малды жинап, қазір осындай, Құдайға шүкір, осындай неге қып жатқан. Негізі жақсы, енді біздің ауылда енді бастысы бір жер мәселесі болып тұр енді. Бір кемшілік жер мәселесі болып тұр. Жайылым тар. Ауылда мына табынбаған жеріміз тар. Осы табынбаған жеріміз тар. Бәрі жекеменшікке өткен. Бәрі жекеменшікке өткен. Былай бақсаң менікі, былай бақсаң менікі. Иә, солай әңгіме. Сонымен ауылда жаңа табын жаятын жер жоқ, содан біраз кішкене қиналып жайымыз бар. Әйтпесе біздің ауылда басқа ешқандай бір қиыншылық көріп отырған жоқ. Құдайға шүкір, бәрі дұрыс. Себетіміз, суымыз бәрі бар. Жолымызда жасалған. Қыстың аяқталуына да бір бұйыртса бір жарым ай ғана уақыт қалды. Мына шөбіңіз жеткілікті ме өзі? Босынша малға? Жетеді, Құдайға шүкір. Оны енді есептеп жиған нәрсе ғой бәрін. Жылда бағып отырғаннан кейін үнемдеп өлшеп береміз енді солай. Енді келешекте қандай жоспар құрып отырсыз? Келешекте енді осы ауылда бұйырса әлде малды өсіріп басын көбейтіп осы 2021-ден бастап моратория алынып жаңағы жер беріледі ғой, алла қаласа. Содан енді база алсақ, малды көбейтсек, сол базға ұстасақ деген ой бар. Сонымен ары қарай балаларды өсіріп бере жатып осы ауылдан нетеміз ғой енді. Бұйыртса. Жақсы. Ерғали, рахмет. Енді мынау келешекке жоспар, үлкен жоспар құрып отыр екенсіз. Бір үлкен мал шаруашылығымен айналысатын бір ферма болсам дейсіз, іске ассын дейміз. Әумин. Иә, Құдай соңыңа жеткізсін. Бала шағаңыз аман болып, мына індеттен аман болайық. Әумин. Өздеріңіз аман болыңыздар. Біз ары қарай ауылды аралайық. Біз енді осы ауылды аралауға келдік. Тек жақсылық болсын. Әумин.
Араласыңдар, араласыңдар, дұрыс. Сіз шаруаңызды істей беріңіз ары қарай. Халықтың жағдайын біліп жүрген сіздерге де рахмет. Жақсы. Біздің жағдайымызды біліп, ауылда біз бар екенімізді естеріңізге алып жүрген сіздерге де рахмет. Жақсы. Жақсы, сау болыңыз. Мал шаруашылығында көрдік, енді ары қарай ауылды аралайық. Төрт түлігін түлеткен, жазда егіндерін жайқалтқан, осы арқылы шаруаларын дөңгелетіп отырған Көгөзек ауылында 800-ден астам тұрғын 152-дей түтін бар екен. Қуат Теребаев ақын осы Көгөзек ауылының саф ауасын жұтып, топырағына аунап өскен екен. Әр ауылда өзінше бір ерекше адамдар болады. Мысалы, біреу керемет ән айтса, екіншісі керемет ұсталықпен айналысады. Әр түрлі. Біз қазір Динара есімді осы ауылдың тұрғыны керемет қол өнерімен айналысатын қыздықына келдік. Мына үйде тұрады екен. Барып танысайық. Иттің түрі қорқынышты екен. Қау болмаса болды. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсі. Қалыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз жүріңіз, төрлетіңіз. Қол өнерімен танысыңыз. Неткен кереметінен қараңыз. Тамаша дүниелер жасап жатыр екесіз қой, е? Мынаның бәрін өзіңіз салып отырсыз ба? Иә, өзім салғам. Колледжда. Қазір не жасап жатырсыз сіз? Қазір мынандай чубитека жасап жатырмын. Аяқталмаған басқа тағатын қазақи нақыштағы. Бұл сәукеленің сыртына тағылатын дүние ма? Жоқ, басты кәдімгі немен бетіп қысып қояды, мен тұратын. Көрсетіп. Мына жерде енді үкісі қалып, сол артында моншақтар қалды аяқтап. Соны аяқтап отырсыз? Иә, аяқтап отырмын осыны. Мына тойбастардың ішіне салынатын дүние ғой сонда? Иә, тойбастардың ішіне, болмаса алдыға қойып, ішіне зат, тойбастардың заттарын салып. Тапсырыспен жасайсыз ба? Иә, тапсырыспен. Иә. Осының маманысыз ба? Иә, неде Исікта, педколледжда 4 жыл оқыдым. Бейнелі өнер және сызу мамандығын. Қазір осы ошаққа келін болып түстім, қазір үйде қол өнермен айналсам. Қазір енді ешқай жерде жұмыста жоқсыз. Жоқ, жұмыс істеймін. Үйде болғаннан кейін осымен айналсыз. Қандай дүниелер жасайсыз? Киім тігесіз? Иә, киім тігем, әртүрлі марафондарға қатысам. Қазір енді дамып жатқан заман болған соң интернет арқылы неше түрлі марафондарға қатысып, сабақтарға қатысып, соны етемін. Шеберлерден сабақ алам, кейде сатып алам, кейде тегін оқимын. Көрпе, жастық, ұзатуға сондайларды жасайсыз ба? Жоқ, ұзатуға жасамайм, только тай-тай нелерге. Қазір енді жағадан бастап отырмын. Тай-тай. Осы заказ берген, осы 16-сын. Тапсырыс. Иә, тапсырыс берген. 16-сын алып барамын. Талдықорғанға. Өзіңіздің туысыңызға? Иә, туысыма. Мынау тұсаукесерге. Иә, сау кесерге. Керемет дүние жасапсыз. Мына суретіңіз тамаша екен. Табиғат. Мынау қай жақтың табиғаты? Осы Көгөзектің табиғаты емес пе? Жақ, көбінесе деген картинкаларға қарап салам. Көшірме. Мынау Шарын. Иә, Чанский каньон. Бұл менің курсовой жұмысым болған. Набросқысы соның. Курсовой жұмыстың. Мынау? Бұлар натюрморттар. Әр суреттің өзінің атауы бөлек қой. Мынаныкі? Пейзаж. Пейзаж.
бір суретке қанша уақытыңыз жұмсайсыз? Арғалай, бір-екі күн кетеді, может, бір апта кетеді. Шабыт келсең, бір күнде салып соға болады. Жолдасыңыздың да суретін салып соған шаршы сия керек. Мынандай дүниелер бар екен. Е, бұлар ал доктор тұр. Қаншама еңбекті талап етеді ғой, е? Е, көп. Біраз уақытыңызды алатын сияқты. Тамаша. Міне, сау келе. Бұл да әгі мектептегі бір жастағы балалардың басына. Тұсау көсерді осыны кигізбей ме? Е, тұсау көсерді осын набормен жүреді не? Ну, қыз баланыңқы? Е, қыз баланыңқы. Ұл баланыңқы қайда? Ұл баланыңқын әлі жасаған жоқ, енді жасайын, бұйыртса. Бұйыртса? Е, бұйыртса. Сіздің ең бірінші жасаған туындыңыз есіңізде ме? Ең бірінші жасаған мына сумкам болған. Ең алғаш Инстаграмнан көріп, осыны қызығып жасадым. Ең алғашқы дүнием осы. Ең алғашқы дүнием осы. Кейін заказдарға жасадым, осы бірақ ең алғашқысын сақтап қалғанмын. Өзіңіздің жаныңызға ыстық болып тұр ғой, иә? Иә. Бұндай жасауға не итермеледі сізді өзі? Үйде отырғаннан кейін бос уақыт көп болады, соны пайдаланып бос уақыт өлтірмес үшін осындай дүниелер жасаймын. Мына оюды қалай жасайсыз? Бұл оюды мен нетем сатып алған. Арнайы? Иә. Дайын? Е, неден осындай шеберлерден қол нетелерін сатып аламын. Лекалаларын сол арқылы шығарып, осылай жасаймын. Мына дүниені сіз жасадыңыз ба? Е, бұны да мен жасадым. Бұл босаға тұмар деп аталады. Қойдың кәрі жілігінен жасалады. Кәрі жілігі өте қасиетті сүйек болғаннан кейін босаға көз тимесін деп іліп қойғанмын. Мына дүниені сіз жасадыңыз, е? Е, мен жасадым бұнда. Міне, қай жердің келін екені осы көрініп тұр мына жазудан ақ. Саят шаңырағы жолдасыңыздың есімі. Мынаны қанша уақытта да жасадыңыз? Бұны екі күнде жасадым. Тамаша. Он саусағынан бал тамған деп міне осындайды айтса керек қазақта. Динара ханымның қол өнерімен таныстық. Қолына Құдай қуат берсін. Осындай жасайтын туынды дүниелеріңіз көп болсын. Келешекте ары қарай дамытып, бір үлкен тігін цехы сияқты осындай тапсырыс жасайтын орындарға айналуыңызға шын жүректен тілектеспіз. Аман болыңыз, деніңіз сау болсын, енді ары қарай шаруаңызды жалғастыра беріңіз. Осы Көкөзек ауылының тарихын, осы ауылдың тумасы, осы ауылдың суын ішіп топырағына аунап өскен, бір жағынан осы ауылдың имамы десек те болады. Мұрат атамыз бар екен. Атамыздан ауылдың тарихын сұрайық. Ата, ауыл қай жылдары құрылды? Ауыл бұл Көкөзек ауылы алғаш мынау біріктіру кезінде 1930 жылы Сталин колхозы болып осы жерге құрылды. Негізі біз Шадай ауыл болғанбыз, бәрін біріктіру кезінде осы жерге Көкөзек Сталин колхозы болып құрылды. Содан бара-бара жаңағы атау өзгеріп Көкөзек деген ат қойылды. Оның да себебі бар, жаңағы мына жан-жағының бәрі залға көк көмбек өзек су ағып жатыр, тұмасы бар. Жаңағы өздеріңіз білесіздер, мына Ордабай атамыз бар, анау ар жағында ауылымыздан енді өзі беделді адамдар шыққан деп көрім. Оның бір мына дәлелі осы ауылды туып өскен жаңағы Қуат Ербаев атамыз. Жамбылдан кейінгі ағайық атамыз, Қуат Ербаев ақынымыз болған, ол да енді осы Көкөзекті туып өскен. Көкөзекке еңбегі сіңген азаматтар көп болатын. Солардың бір жаңағы Нүсіпбек атамыз осы ауылды құрғанда жаңағы управляющий болып істеді, бригадир болып. Одан кейін мынау бертін келе Лебесбаев Кенжехан деген ағамыз жұмыс жасады. Ауылдан сол ғұлама адамдар шыққан. Енді мынау іргемізде жаңағы Маман Тұрысбектің салған медресесі Қарағаш деген ауылымыз бар. Осы ауылдың? Иә, іргесінде. Қанша шақырым болады? 1-2 шақырым болады мен өзіміздің Қарағаш деген. Одан өздеріңіз білесіздер, Ілияс Жансүгіров оқығанның кезінде. Ол жерде? Ол жерде құнарлы жеріміз бар. Енді сол жаңағы Ордабай деген атамыздың тумасы бар, ем домы бар. Енді өзіміз ауыл тіршілігі сол, енді егін егеміз, малмен айналысамыз. Егін шаруашылығы жаңағы 2000 гектардай суармалы жеріміз бар, 2500-дей. Оған бидай себеміз, жаңағы соя себеміз.
жоңышқа мал азығы әйтеуір күнді көріп жатқан жағдайымыз бар. Жақсы, рахмет ата, аман болыңыз, деніңіз сау болсын. Иә, енді мынау өзіңіздің тілегіңіз ғой, қысқа айтқан, қысқаша айтқанда жекеше болсақ деген сол тілектеріңізге жетіңіздер. Айтқаныңыз, сіздерге де рахмет, осы армандарыңыздың істеріңіз берекелі болсын. Айтқаныңыз келсін. Рахмет. Жақсы ата. Жүріңіз. Біз қазір мына Ордабай тұмасының басына келдік. Бұл тұманың өзіндік бір ерекше қасиеті бар екен. Адамның денсаулығына да қай жерінде жара болса, сол жерінде ем дейді. Сол рас қой, бұл жерге көбінесе алыстан да адамдар келіп жатады дейді. Бұл Ордабай тұмас қай уақытта бер келе жатыр аға? Бұл кезінде 1800 Шоқан Уәлихан 46 жылдары саяхат жасаған кезде осы жерге Ордабайдың басына кепті. Құран бағыштап осы зираттың басына, Құран бағыштап осы судан су ішіп, шипағы су енді қасиетін біліп, темеге осы жолмен тік атпен аралап өткен екен. Сол кезде бұл тұманың беті төрт бұрышты болып ағаш пен тақтаймен жабылған екен. Елдер көп осы содан су ішіп, көз ауруға, жәнегі іш ауруға, адамның ағзасына өте пайдалы болыпты. Адамдар көптеп келген екен. Ол айтады, анда тас болған дейді зираттың астында, оның бәрі әлгі күмбез сияқты салынған дейді. Осымен әлгі келе-келе жаңағы топырақ болып жаңағы үйінді болып қалған. Сондай деректер. Елдер білмей әлгі мал қарап жүріп, бұны төбе деп ойлаған. Содан мына Бижамал апа, Мендібай қызы Бижамал апамыз көріп келе емші өзі. Сынықта салады, емдейді. Апамыз ба? Аха, Бижамал апам. Осы жерге келіп мені шырақ шығып қойды. Әулетаның басына. А, сіз шырақшысыз ба? Аха, мен шырақшымын. Су алуға келген адам екен? Е, шырақшысымын. Содан осы судан бәрі келді, сол шырақшылдаған екен, осы жерге батасын жасап беремін, Құранын бағыштап беремін. Адам ниеті дұрыс болса, осы жерде судан емдік қасиеті қонады. Көрейік онда. Және ауруда неден айығады. Міне. Су ішейік. Суық екен, бірақ жұмсақ. Дегенмен де тұманың суы, бастаудың суы өте дәмді болады. Адам жан жақтан келеді, Сарқаннан келеді, Талдықорғаннан келеді, Алматыдан келеді. Машинамен кеп алып кетеді, мынандай бачоктармен құйып-құйып. Сауымыздың балалары, жастары үйде жатпай кішкене ат мінсін, ер қанат ат дейді ғой. Атқа қонған дұрыс қой бәріміз. Болашақта бір-бір тұлпар мінсек деп осы жастарымызға мына муляж әкеп бергенбіз. Кішкене тартсын, өздері дайындалсын деп. Алмас бауырымыз бар, осы екеміз өз кішкене жастарды алға сүйреп осы ұлттық ойындарына болашақта қазақтың ұлттық ойынын қазақтап дәріптеп жүрміз. Аударыспаққа дайындасақ дейміз. Болашақта енді алла бұйыртса қазақтың атпен қандай ойындар бар ұлттық, соның бәрін қолға аласыз енді. Алла бұйыртса қолға аламыз, дамытсақ па деп отырмыз енді. Әр ауылда, әр жерде бұрын атам қазақ атқа қонған ғой. Қазір енді жастарымыз өздеріңіз білесіздер, кішкене телефон, интернет жүйелері көп. Содан өзімде екі ұл өсіріп отырмын. Алла бұйыртса олардың да тайларын, жабаларын дайындап қойдым. Сол
мына көкпар мен сіздер бір аудан-ауданға барып, орын алған кездеріңіз болып жатыр ма? Енді ол өткенде Ильяс Жансүгіров атамыздың 125 жылдығында болды. Сол кезде енді біз Алматы облысының командасына отылдық, екінші орын алып қалдық. Бірақ енді олар сборник балалар. Қазір енді жаттығу жалғастырасыз ба? Иә, жаттығу енді басталып отыр міне. Аттар қалай, бәрі дұрыс па? Оп-оп, бісміллә байқаны. Бері тұр. Қалайсыз? Ассалаумағалейкум. Қанша болды көкпармен айналысып жүргеніңе? Бір жыл болды. Бір жыл болды ма? Иә. Жарыстарға қатыстың ба? Жоқ. Енді ғана ма? Екі болды, екеуі қатыстым. Күнде дайындықтасың ба сен? Иә. Иә. Әлде аптасына? Апта сайын шақырады. Аптасына шақырады, дайындаласың. Осынан ағалар, алмасағалар, саят ағалар. Шақырады, қатысамыз. Мұнаж бар, жоқ демейміз бар. Бәрі жақсы. Ойнап тұрамыз, иә. Жақсы, жаман. Жақсы ал. Ал, дайындар. Жалпы енді сіздерді көкпарда жүрсіз деп, бұның өзінің бір қауіпсіздік ережесі бар ғой, ә? Ол әрине, ол бірінші өсіреді. Мысалға, мына жерде бізде бір жаттықтырушымыз бар, Еламан деген. Соған кәдімгідей үлкендер жиналып, жастарға қай жағынан ыңғайлы ыңғайлы, үзеңгісі қалай болу керек, әке-шешесінің рұқсаты дегенде ертең жараланып қалмау. Сол ғой енді, біз бірінші өсіреді өзі ата заңымызды, адамның өмірі ғой. Былайша айтқанда жазылып тұрғанда бірінші адам өмір, содан кейін ойыны бар, анасы бар. Енді сол енді. Болашағымыз жарқын болсын. Мына көкпарға балаларды өздері бейімделіп тұратын балалар бар ма? Келіп өз қызығушылық танытып. Бұл енді бұл жерде былай енді. Бұл өте дұрыс сұрақ қойдыңыз негізінде. Мына балалардың мына муляжды алып келген себебіміз бұның бәрі түбінде келгенде қаражат тұрғысына келіп тіреледі ғой енді шындық. Мына балаларға алып кеп берген себебіміз бәріміз жан жақтан ағайын бар жамағат болып бұл балалар бір жыл ма екі жыл болды артымыздан қалмайды. Атқа мінейік, аға көрейік, асау үйретейік. Содан енді былай қараймыз, өзіміздің мына аудан орталығында көкпаршы балалар команда жоқ екен бізде. Содан міне бір жыл болып қалды, міне осы балалар құрастырылып қолға алып жақсы, аллаға шүкір, нәтижесі бар, көріп тұрсыздар. Балалардың көз жанарлары жанып тұр. Бұдан да бөлек бір 10 бала бар тағы да. Орта буыны бар, кіші буыны бар. Жақсы енді балалардың таланттар бар балалар. Батырлығы да бар, жақсы балалар. Берсі қара сүлігіңді. Нұрсұлтан, бері қойшы. Ағай. Ал атқа қонай қал. Ал. Мен де атқа мініп көкпар тартайын. Дайындалайын. Қазақтың ұлттық ойыны деген қандай керемет. Бір жағынан денсаулыққа да пайдалы, екінші жағынан ойын сергіп бір демалып қалады екенсің. Ал, ойын жалғастырайық, кеттік ал. Ал, кеттік ал. Әл Елдос батыр, ақын әрсені. Міне ауылдың жігіттері тек көкпармен ғана айналыспай, ит жүгіртіп, аң аулайды. Сонымен қатар, міне асауды да үйретіп жатыр. Көкпарға осындай асау кезінен өзі дайындайды. Көкпарға негізінде көрінген атты дайындай бермейді. Осындай кезінен бастап, көкпарға ыңғайлайды екен. Көрейік ал. Мінілмеген, иә? Мінілмеген. Мінілмес талынып, тиеп алып келгенбіз баздан. Содан тұр ғой загонда. Қазір енді мінейін деп тұрсыздар. Мирас Алла Викторович міне. Кім үйретеді бұны? Міне Мирас Павлович. Мирас Павлович. Мирас. Мақсатұлы Мирас. Бісміллә, мойнына байлап ал. Ап, кетті. Ал Мирас, давай. Ап, ап, ап. Ал. Міне, көрдіңіздер ме? Ауылды жердің бір рахат жері қыстың күні ат үйретіп, тай үйретіп,
осындай балаларды шынықтырады. Биылғы жылын айта кететін болсақ, ауылымызға үш көшеге жаңадан асфальт төселінді. Ол көшенің атауын айта кететін болсақ, Нұрсұлтан Есеболатов, өзіміз тұрғандай, онымен қатар Сабит Мұқанов және Ғали Орман көшелеріне жаңадан асфальттар түсінді. Және Нұрсұлтан Есеболатовтың жаңағы заманауи талаптарға сай көше түнгі шам жарықтары орнатылды. Және ауылда басқа өзіміздің ауылға келешекте жоспарлап отырмыз. Ауылдың және байланыс жүйесін дамыту, және толық ауылды жаңағы көше жарықтарының толық қамтамасыз етуін. Сонымен қатарына 2019-2020 жылы аралығында ауылымызға ауыз су жүйесі жүргізілген. Ол жаңағы 2020 жылға іске қосылып, қазір ауылымыздың 80% жаңағы ауыз су жүйесімен қамтап отыр. Келесі жылға ауылымыздың 100% ауыз сумен қамтамасыз етеміз. Міне, Көгөзек ауылының тыныс тіршілігімен де таныстық. Келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша, сау, саламатта болыңыздар.